Шымкентте қыздар арасында ұлттық мектеп лигасының былғары доп жарысы басталды. Онда республиканың әр өңірінен келген 9 команда сайысқа түсуде. Ұйымдастырушылар мектеп оқушылары арасындағы дәстүрлі спорт додасының аясы кеңейіп келе жатқанын айтады. Жасыл қала шәкірттерінің шабысы қалай? Бұл туралы әріптесім Мақпал Рыспаева әңгімелейді. Ұлттық мектеп лигасының ашылу салтанатына білім және ғылым министрлігінің ұлттық ғылыми практикалық дене тәрбиесі орталығының өкілдері қатысып, өрендерге сәттілік тіледі. Бұл додаға Алматы, Атырау, Қарағанды, Павлодар, Жамбыл, Маңғыстау, Түркістан өңірлерімен қоса Шымкент қаласының бас аяғы 9 командасы бәсекеге түсуде. Шымкенттік сайыпқырандар бабында. Біз ағайдың үйреткен тәсіл қимылдармен жеңіске жеттік. Ауттан алады, уға бойдан. Бүгін Алматы қаласымен ойнадық, жеңдік, 2-0 қоймен жеңдік. Қазіргі уақытқа дейін шымкенттік шәкірттер ұлттық мектеп лигасы аясында өтіп жатқан 36 жарыстың 24-не қатысып, оның 7 түрінен бірінші орынды еленді. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта да жергілікті спортшыларға үлкен үміт артып отыр. 5-6 сыныпта оқитын қыздарымыз, сондықтан да бұл футбол чемпионатының ерекшелігі, бұл қыздардың арасында чемпионат өтіп жатыр. Бұл өткеннен кейін ары қарай тағы да 6 күн арасында ерлердің чемпионаты болады. Жастар балдар келеді, ол жерде 7 мен 8 сыныптағы балдарымыз осы Шымкент өңіріне келіп, осы жарысты біз ұйымдастырып өткізіп, Құдай қаласа өткізіп аламыз. Сондықтан да бұл жерде ең басты мақсатымыз ол біздің оқушыларды спорт секциямен қамту. Айта кетей, қыздар арасындағы футболдан жарыс 13-ші маусымға дейін жалғасады. Осыдан бірер жыл бұрын ғана қолға алынған ұлттық мектеп лигасының аясы жылдан жылға кеңейіп келеді. Небәрі 3 спорт түрінен бастау алған байрақты бәсеке қазір 10-нан астам спорт түрін қамтып отыр. Мақпал Рыспаева, Талғат Әлеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.